Атырау мұнай және газ университетінде дәстүрге айналған түлектер жәрмеңкесі өтті. Оған бірқатар жұмыс беруші мекемелердің өкілдері қатысып, түлектермен ашық сұхбат жүргізді. Жұмысқа орналасудың шарттары туралы толық мағлұмат берді. Биыл Атырау мұнай және газ университетін 24 мамандық бойынша мыңға жуық студент тәмамдайды. Солардың бірі Тұңғышбай Аманқос. Ол жәрмеңкедегі өзі таңдаған мекемеге жолығып, түйіндемесін тапсырды. Болашақта мұнай саласында қызмет еткісі келеді. Менің мамандығым мұнай және газ кенорындарын игеру. Өзімнің мамандығым бойынша Ембімұнай газ компаниясында өндірістік тәжірибеде өтіп көрдім. Және де болашақта осы компанияда өз орнымды табатыныма сенімдімін. Бүгінгі ашық есік күніне қатысып, әртүрлі компанияларға өзімнің резюмемді тапсырып көріп жатырмын. Дәстүрлі шараға қатысу үшін басаяғы 90-ға жуық компанияға шақырту берілген. Олардың арасында түрлі бағыттағы мекемелермен қатар мұнайгаз саласына қатысты өндіріс ошақтары бар. Бұл біз мекеме үшін үлкен мүмкіндік. Жас кадрларды, жас мамандарды осындай жәрмеңкелерде өзіміздің болашағымыз үшін, Қазақстанның болашағы үшін және біздің компанияның болашағы үшін жас кадрларды осындай деп тауып жүрміз. Жәрмеңкеде факультет декандары мен үздік студенттер өздерінің жетістіктерін паш етіп, осындай мүмкіндік жасаған оқу орнының басшылығына ризашылықтарын білдірді. Студенттер осы қаламыздағы жалпы өндіріс орындары туралы көптеген мағлұмат жинайды. Біріншіден, ең бастысы студенттер өзінің алған білімін, өзінің алған білігін өндіріс мекемелеріне тікелей сөйлесу арқылы, прямой контакт деп аталынады, мысалы тікелей сөйлесу арқылы өздері көрсете алады. Сол арқылы жұмысқа орналасу көрсеткіші, бізде студенттің ең бастысы өзін жұмысқа орналасу мүмкіншілігі жоғарылайды деп есептеймін. Жастардың еңбек нарығында өз мамандықтары бойынша жұмыс табуына мүмкіндік жасаған бас қосу түлектер мен қызмет берушілер арасына алтын көпір орнатты. Айта кетейік, бүгінде университетте дуалды оқыту жүйесі бойынша арнайы факультет құрылды. Бұл жүйенің негізінде білікті кадрлар оқытылып, түрлі мекемелердің сұранысын қанағаттандырады. Жандос Темірғалиев, Өнербек Жаңабай, жаңалықтар қызметі.